Ал Жамбыл облысындағы жол жағдайын облыс әкімінің баспасөз хатшысы Гүлсара Мұхтарқұлова телефон арқылы тікелей байланысқа шығып баяндайды. Гүлсара ханым, сіз тікелей эфирдес, бірден сұрақтарға көшсем. Қазіргі жолдағы жағдай қандай? Жолдар қаншалықты тазартылды? Алматы-Ташкент жол учаскесі Жуалы ауданындағы ауа райының қолайсызына байланысты орын алған төтенше жағдай облыс әкімінің тікелей бақылауында. Яғни қазіргі таңда оған төтенше жағдайлар департаментінің 30-ға жуық қызметкері және 6 бірлік техника жұмылдырылған. 26 автокөлік тар құрсауынан тазартылып 140 адам эвакуацияланды. Оның ішінде 8 бала, олар жақын маңдағы Айша-Бибі ауылындағы жылыту пункттеріне жеткізілді. Бүгінде 3 жылыту пункті жұмыс жасауда, онда ыстық тамақ, медициналық көмек ұйымдастырылған. Зардап шеккендер жоқ, медициналық көмекке жүгінгендер болмады. Мынау Шалғай аудандардың бәрімен де біз байланыстамыз қазір, байланыс орнатылған. Құнтөсеу бақылау бойынша облыстық нұқаз автожол мекемесі және жол патрульдік полиция қызметкерлері тәулік бойы жұмыс жасауда. Қазіргі таңда аталған бағыт бойынша арнайы жүйелі ашылып, жедел штаб жаңа өзіңіз айтып кетсеңіз құрылды. Әзірге жүргізушілер мен тұрғындарды алыс жолға шықпауға біз шақырамыз. Енді осы зардап шеккендердің саны жоқ деп айттыңыз, бірақ 140 адам ішінде 8 бала бар. Оларға қандай жәрдем көрсетіліп жатыр? Жоқ, олар тез арада жаңа, біз жасалған пункттер бәріне жеткізілді. Ешқандай мынау медициналық көмекке қажет болған, онда ешқандай факт жоқ бізде қазір. Төтенше жағдай жарияланды ма? Төтенше жағдай жоқ. Төтенше жағдай жарияланған жоқ, ол республикалық осы жолдан бөлек. Облыстық маңыздағы жолдарды жабылыпты, жергілікті ауыл аймақтармен, Шалғай елді мекендермен байланыс бар ма? Ол жақтағы халықтың жағдайын біліп отырсыздар ма? Иә, қазір Түркістан облысына және кері қарай Түркістан облысының шекарасындағы Нұрлыкент ауылы арқылы 534 шақырым, Тараз қаласына және 593 шақырым жол жабық болып тұр. Сондай Қаратау мен Жаңатас қалаларының арасындағы күйік Қарабастау, Қаратау, Жаңатас, Саудакент облыстық маңызы бар жолдары жабық болып тұр. Енді жол қашан ашылады? Құтқарылғандардың арасында шетел азаматтар бар ма? Бір асығып жатқан кісілер бар ма? Қазіргі таңда шетел азаматтар бойынша мәліметтер жоқ. Енді ауа райы белгісіз, қашан ашылатын қазір біз айта алмаймыз. Соңғы сұрақ 2 сағат сайын біз мәлімет беріп тұрамыз. Иә, соңғы сұрақ жаңағы 140 адамның бір асығыс бара жатқан жерлерінен жолдан қалып жатыр ма, әлде мүмкіндігінше жіберіп жатсыздар ма? Жоқ, біз ешкімді жіберіп жатқан жоқпыз, өйткені біз өзіміздің неміз бойынша жұмыс жасап жатырмыз. О, басқа жаққа олар қаншалықты асықса да жіберуге рұқсат жоқ, өйткені бірінші орында адамның өмірі біз үшін. Жақсы, түсінікті, көп рахмет, тұшымды ақпар бердіңіз. Құрметті көрермен, телефон арқылы тікелей байланысқа шыққан Жамбыл облысындағы жағдайды әкімнің баспасөз хатшысы Гүлсара Мұхтарқұлова баяндаған еді.